Hayırlı geç, kadırmendi görmen, Jetsu arnası tikelei eferinde qorıntı jañalıqtar. Studiyada men Şalqar Nurmuhammed, surda durmada ärtesim Aygül Jumaş kızı. Elimizdің 1,5 мыңға жуық ауыл халқы сапалы ауыз суға қол жеткізе алмай отыр. 6 мыңнан астам елді мекеннің тек 4900-і ғана қамтылған. Бұл туралы үкімет отырысында Қазақстан Республикасының индустрия және инфрақұрылымдық даму министрі Марат Қарабаев мәлімдеді. Министрдің айтуынша, ауылдық жерлердегі ауыз су тапшылығын 2025 жылдың соңына дейін шешу жоспарланған. Ағымдағы жылы су құбырлары мен су бұру жүйелерін салуға және реконструкциялауға республикалық бюджеттен 280 миллиард теңге бөлінді. Бұл қаражатқа қалалар мен ауылдарды қоса алғанда 400-ден астам жоба жүзеге асырылмақ. Алайда кей өңірлерде бірқатар проблемалар анықталды. Сол себепті осы жобаларды іске асыру мерзімдерін кешіктіру мүмкін. Ел премьер-министр Әлихан Смайылов осы бойынша жергілікті атқарушы органдарға тез арада 56 елдің мәселесін шешу үшін жобалау сметалық құжаттаманы әзірлеу тапсырды. Жетісу өңіріне келген Қазақстан Республикасының оқу-ағарту министрі күні кеше Ақсу, Сарқан, Алакөл аудандарында болды. Айта кету керек, Ғани Бисембаев облыстың 7 ауданына барды. Негізгі мақсат білім беру мекемелерінің жұмысымен танысу, мұғалімдердің ұсыныс тілегін тыңдау. Астанада кабинетте отырып алып, облыстан келген ақпараттың негізінде қорытындылап жүйені басқара беруге болар. Бірақ елдің жағдайы қандай екен, ұстаздарымыздың жағдайы қандай екен, мектебіміздің жағдайы қандай екенді өз көзіммен көріп, қолмен ұстап, қай бағытта дамуы қажеттігін өздеріңізбен ақылдаса отырып шешуге келдім. Ақсу ауылындағы шығасырдай қызмет етіп келе жатқан Мамания орта мектебіне күрделі жөндеу жұмыстары қажет. Білім мекемесі ұстаздардың ғана емес, ата-аналардың да уайымы. Айта кету керек, жоспарға сай республикадағы 5000 ауыл мектебін жаңарту жұмыстары алға қойылыпты. Бұл қатарға енді аталмыш оқу ордасы да қосылды. Электр жүйелері тозған, жаңа көрдіңіз өзіңіз. Енді қаншама ғасыр тұр енді, 3 ғасыр қызмет етіп келе жатыр. Сондықтан осыны бір күрделі жөндеуден өткізуге сіздің ықпалыңыз болса деймін. Тек қана ремонт емес, тиісті жабдықтарменен толыққанды қамтамасыз етуді қолға алатын боламыз. Бірақ шын балаға толтырыңыздар, жақсылап тұрып азаймасын. Ашық әңгіме барысында ұстаздардың әлеуетін көтеру де көтерілді. Әсіресе мектеп қабырғасындағы сынып жетекшілердің жалақысын жоғарылату керек. Себебі мектеп қабырғасында пән мұғалімдеріне қарағанда сынып жетекшілері бала тәрбиесі мен оқу үлгеріміне көптеп көңіл бөледі дейді министр. Сынып жетекшілікке төленетін ақшаның көлемін көтеру керек. Кездесу барысында тағы бір көтерілген мәселе ұстаздардың тестілеуі. Өңір педагогтары әлі күнге дейін Алматы облысына барып, тестілеуден өтіп жүргендерін жасырмады. Жетісу облысында болғанын қалайды. Министр бірден жауабын берді. Алдағы уақытта тіпті аталмыш санаттағылар ғана тестілеуден өтеді дейді. Алматы маңайына барып, тестке барып келді бәрі. 80-нен аса мұғалім барып, база дайын емес деп қайтып келді. Одан кейін Қордайға шақырды. 3 күннен кейін. Қордайға барып, енді көп өтетін өтіп өтпейтін қайтып келді. Бірден айтайын, НКТ бойынша ұстаздарға болашақ толы керек емес болуы мүмкін. Себебі біз мына мұғалімдерді алаңыз тесттерден алып тастаймыз. Методика, психология, педагогика деген тест болмайды. Елден бастап болмайды, мен оны алдырып тастадым. Оқу ағарту министрі Ғани Бисембаев қойылған сұрақтар мен ұсыныс тілектерді түртіп алды. Артынша Мамания мектебінің негізін қалаған Тұрысбек Қажы Маманұлының мұражайына кіріп, қолөнер шеберлерінің бұйымдарымен танысты. Сарқан ауданының педагогтары министрді алғысымен тілегін жаудыра қарсы алды. Дегенмен барлық жердің кем тұстары бар екені жасырын емес. Мәселен аудандағы Алмалы мектебінде бас пайдасын ойлаған ұстаздар бар екені айтылды. Ауыл аманаты мен арызын арқалай келген оқу ордасының ұстаздары министр алдында көзіне жас алып қынжыла жеткізді. Қадірлі мамандыққа кір келтіретін ондай басшылар да кездесіп жатқан өтірік емес.
айтатын болсам, біздің Алмалы орта мектебінде болып жатқан, арамызда қой терісін жамылып алып, қара халықтың емес, өз бас пайдасын ойлап шындықты айтып, ауылымыздың қарапайым қара халқына алаяқтық істерін іске асырған тәрбие адамдар бар екеніне көз жеткізіп отырмыз. Бірге халықтың атынан, Алмалы ауылының тұрғындарының атынан мына өзімнің жеке басымдағы болған оқиғаны әділ түрде шешіп береді деп мен сізге сенемін. Сапаны қамтамасыз ету департаментінің директоры Қайрат Мырзаға да тапсырма бердім. Жуық арада бүкіл директорлерді, мектептерді түгел инспекция жасап, қандай директор басқарып отыр. Жалпы мұғалімдердің пікіріне барлығына сараптама жүргізілетін болады. Қорытындысында біз әкімменен жеке ақылдасамыз. Бұған ешқандай жол берілмеу керек. Біздің қатарымызда ұстаздық ұлы қасиетке жат қылығы бар адамдар жұмыс істемеу керек. Сондай ақ мектеп директорлары енді 7 жыл сайын орнын ауыстырады. Бір орында отыра берудің де өзіндік кем тұстары бар. Бұл іске сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес агенттігінің өкілдері қатысып, басшылық лауазымындағылар да жіті тексеретін болады. Бүкіл Қазақстандағы 7 жылдан артық отырған директорлардың барлығын антикормен қазір келісіп, біз тексереміз. Неге жабысып қалды, ол жерге неге кетпейді? Неге ол қызық? Мен директор болған адаммын. Директордың қандай екенін жақсы білемін. Министр Алагөлдік ұстаздармен ашық аспан астында жүздесті. Ғани Бейсенбаев өз сөзінде елдегі оқу ордаларында жемқорлық белең алып тұрғанын айтты. Мұндай жағдайдың екі ортасында бала тәрбиесі мен оның білімі қараусыз қалады. Сондықтан ақшаға қызыға қызмет қылғандарды жұмыстан босатып, білімге баса назар аудару керек екенін айтты. Сонымен қатар министрліктің шешімі бойынша қабылданған жағымды жаңалықтарды өңір мұғалімдеріне жеткізіп, білім берушілердің қуанышын еселетті. Артынша Жетісу өңіріне келгендегі мақсатын айтып, ұстаздардың ұсынысын тыңдады. Қазіргі уақытта, өзіңіз білесіз, мектептен тыс уақытта демалыс кезеңдерінде мектеп оқушылары оқыс оқиғаға ұшырап қалып жатса, көп жағдайда мектеп директорлары мен сынып жетекшілеріне кінә артып жатады. Осыған орай, мектептен тыс уақыт кезінде осы баланың тәрбиесі мен жауапкершілігі ата-анасына жүктеу туралы қағида қарастырыла ма? Қыркүйек айынан бастап бүкіл мектептерде ата-аналар академиясын құру туралы тапсырма бердім. Бұл бағытта қазір ұлттық білім академиясы менен психологиялық педагогикалық ғылыми зерттеу өркен институты жаңадан ашылған жұмыс істеп жатыр. Осылайша оқу ағарту министрі Жетісу өңіріне келген сапарын аяқтады. Айтуынша мұндай кездесулер республиканың барлық аймағын қамтымақ. Шынайы өмір шеңберіндегі шешім дұрыс болса, әлеуметтің әлеуеті артатынына сенім білдірді. Көңілге кірбің түсіретін жемқорлыққа байланысты мәселелер мені қатты алаңдатады. Осыған байланысты республикалық жемқорлық агенттігімен бірлесе отырып, біз Жетісу өңірі ұстаздарыменен, мектеп білім мекемелері басшыларыменен үлкен кездесу өткізіп, бұл мәселені жіті талқыладық. Еліміз бойынша 18 жасқа дейінгі 6 миллион 700 бала бар. Олардың алдымен тәрбиесі, білімі және алған білімдерінің нәтижесі мені әрқашан ойландырады. Сондықтан да әр өңірді аралай отырып, түйткілді мәселені шешу тікелей менің мойнымда, дейді министр. Сондай ұлағатты ұстаздар дұрыс тәлім берсе, ата-аналар тәрбиесін көрсетсе, ұлт болашағының жарқын болуы сөзсіз екенін жеткізді. Шалқар Нұрмұхамбет, Абзал Нүсіп, Жетісу арнасы. Жетісу облысының прокуроры Мадияр Башыбаев Алагөл ауданының тұрғындарымен кездесті. Барысында халықты толғандырған мәселелер көтерілді. Дені жайылымдық жерлерге жол көлік оқиғасының артуына, көл жағалауын нығайтуға қатысты болды. Облыс прокуроры жергілікті мемлекеттік және құқық қорғау органдарына бірқатар тапсырмалар берді. Облыстық мемлекеттік органдарынан құрылған көшпелі топ барлық ауылдық округтерді аралап азаматтарды қабылдады. Ауданның мәселелері облыс әкімдігімен бірлескен жол картасына енгізілді.
Быйыл облысты цифрландыруға басымдық берілді. 49 елді мекенде интернет желісіне қосып, 20-ға жуық ауылды байланыспен қамту көзделіп отыр. Бұл туралы облыстық цифрлық технологиялар басқармасының басшысы Айдын Темірбаев бағы өкілдерімен кездесуінде айтты. Басқарманың негізгі бағыты мемлекеттік қызметтерді толық автоматтандыру. Бұл мемлекеттік мекемелер кәсіпорындар мен халықтың өмір сүру сапасын жақсартуға мүмкіндік береді. Одан бөлек Smart City тұжырымдамасына сәйкес стандартқа сай инвестициялық жобалар іске асады. Қазіргі уақытта қолжетімді интернет ұлттық жобасы әзірленуде. Осылайша өңірде халық саны 100 адамнан асатын барлық ауылдың тізімі алынды. Аталған жоба күшіне енсе, тізімде көрсетілген елді мекендер сапалы мобильді интернетпен қамтамасыз етілетін болады. Сондай-ақ 2025 жылға дейін облыс орталығына 5G интернет желісіне қосу жоспарланды. Онда қайнар медиа оператор связи со кісілермен де меморандумға отырдық. Биыл мына Талдықорған қаласында Ынтымақ ықшамауданы, Өтенай со ауылдарда мекенжайларда интернет желісін орнатады олар. 5G енді мобильный операторлармен қазір біз сөйлескеміз, тізімін қала тізімін мекенжайды жергеміз. 2024 жылдан бастап 2025 жылға дейін 5G-ді енгіземіз қалада. Талдықорғанда 4-ші халықаралық жас шеберлер аспапта шебер ойна өнер байқауының 2-ші кезеңі өтті. Оған 1-ші турдан өткен 24 жас өнерпаз қатысты. Бұл туралы Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Әли Алпысбаев бағы өкілдерімен кездесуінде айтты. Мұндағы басты мақсат жас таланттардың өнеріне баға беріп, шығармашылық қабілетін дамыту. Халықаралық деңгейде өткен сайысқа Ресей, Өзбекстан және Қырғызстан елінен келген жас дарындар қатысты. Айта кетейік, өнер додасы осымен 4-ші мәрте ұйымдастырылды. Аталмыш шараға мәдениет, архивтер және құжаттама басқармасы мен Илияс Жансүгіров атындағы мәдениет сарайының ұжымы ұйытқы. Жарыс қорытындысына сәйкес бас жүлдені талдықорғандық Шұғыла Әлсей жеңіп алды. Қалған қатысушылар да арнайы дипломдармен және ақшалай сыйлықтармен марапатталды. Алғашқыда республикалық болып басталған еді. Қазір міне халықаралық деңгейге өсіп, конкурстың деңгейі жоғарылап жатыр. Енді бұл конкурста 9 жас пен 18 жастың арасындағы жасөспірім балалар қатысады. Жасөспірімдерге үлкен сәттілік тілейміз. Бүгін міне осы жас балалар конкурсқа қатысып өзінің деңгейін өсіріп жатса, ертең олар үлкен өнер шеберлері болатынына ешқандай кепіліміз жоқ. Талдықорғанда суға жүзуден жасөспірімдер арасында Қазақстан біріншілігі өтті. Республикалық турнирге еліміздің әр аймағынан 250-ден аса спортшы келді. Олар брас, баттерфлай, шалқалап және еркін жүзу әдістері бойынша бірнеше қашықтықта жарысқа түсті. Нәтижесінде Алматы қаласының саңлақтары командалық есепте топ жарды. Астаналықтар 2-ші орыннан көрінді. Үздік үштікті Шымкент құрамасы түйіндеді. Жетісу облысының атлеттері жекелей сында жақсы көрсеткішке ие болды. Әсіресе Аяжан Айнабекова еркін жүзу әдісінде 400 метрде 2-ші орын алса, 800 метрде қола медальді мойнына тақты. Сонымен қатар эстафета бәсекесінде мәреге 3-ші болып жетті. Нәтижелер жаман емес балалардың. Дайындықтары да жақсы. Балалардың көбісі өзінің жақсы рекордтарын орнатуда. Өздерінің айтуы бойынша. Біздің балаларда енді барлығы деп айтамын, жартысы жақсы молтада, жарты балалар өздерінің бұрынғы результаттарын көрсетіп жатыр. Бірнеше балалар спорт шебері нормативтерін орындауда, спорт шеберінің үміткер нормативтері бар. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осы. Жақсы күндерде жағымды жаңалықтармен жолыққанша аман сау болыңыздар.